Орындарына. Демаш Гульмира, Обязательно. Через тему. өте ауыр жағдай, өзің ойлайды еш осы мәселеге байланысты. Жоқ, негізінде менің осы эфир жаңадан басталған кезде Гүлмираға бір айтқан ауырлау сөзім бар еді. Гүлмира, сен пока өзіңді жөндемегенше, өзің ойыңдағы нәрселеріңді, установкаларыңды өзгертпегенше, саған сондай бір тағдырың қайталана береді деген сияқты. Бірақ мен бұл жерде Гүлмираны кінәлап тұрған жоқпын. Өте ауыр жағдай шынымен де. Мұса? Алла ешкім басына салмасын. Әртүрлі сынайды ғой енді. Сынақтарға сүріндірмей өткізсін. Кәдімгідей денем тітіркеніп кетті. Жақындап барып көріп едім жаңағы. Енді ана сыняк деген бір ай бойы тұру, тексерілместен жүру деген адам денсаулығына өте қауіпті. Сондықтан да қыздарды ұрмайық, бағалайық. Соққыға байланысты көрдім. Өз ойыңды айта кетші, қатты болған ба соққы? Өз ойымды айта кетсем, бұл ондай жігіттер, білмеймін мен, жігіт деп атай аламыз ба, ондай жігіттерді атай алмаймыз ба? Мен ойымша, жай өмірде өз-өзін мужской качестволарын қоя алмаған жігіт қызға қол көтереді, самоутверждаться етеді деп ойлаймын мен. Солай өзін мысын көрсетіп, әйелінің қасында қол көтеріп, психологически неуравновешенный адамдар деп ойлаймын мен. Соққы қатты болған. Соққы өте қатты болған, иә. Қазір мен жақындадым ғой қасына. Срочно врачтарға бару керек, көрсету керек, потому что может у нее смещение кости деп ойлаймын. Олай жайдан жай іспейді. Дұрыс еркек адамына, әйел адамға қол көтерген. Дұрыс емес. Қаншалықты деп келмейді айтуға. Мүлдем дұрыс емес. Шах мырза дұрыс айтады. Қандай қателік болса да қол көтеру қате. Просто тоқтату керек, болмаса жіберу керек, болмаса жаңағындай әке-шешесіне барып тастау керек. Мен Гүлекеге айтушы едім, бұл адам сен арыз жазып міндетті түрде. Себебі ондай адамдар вообще еркек деп саналмайды да ғой. Ондай қыздан да төмен, тем более ата-анасының ақшасына өмір сүретін ер азамат деген. Ер азаматтыға Асыл адамның сағатын тауып жүріңіздер, нағыз еркек боласыздар. Гүлеке, қош келдіңіз. Енді осы жолы сәттілік. Алла қаласа. Барлығы жақсы болсын. Қош келдің, сағындың ба? Сағындым, барлықтарыңыз қатты сағынып қалдым. Байқалған шығар. Қуанышты бөлісіп, тойға келіңдер. Ары қарай? Тойға ұласын, тек жақсылық орнасын. Тойға ұласын, еш жамандық болмасын. Дос Мұрат өлең керемет хит болсын. Амин, рахмет үлкен. Бізден YouTube канал